Алматыда өртенген барахолқы саудагерлері бүгін бас көтерді. Қазір олар қанша қаржыдан айырылып қалғандарын есептеп әлекке түсіп жатыр. Таңертеңнен бастап күлге айналған сауда орындарына жиылған жұрт жергілікті биліктің өздеріне назар аударуын талап етті. Зардап шеккендердің дені құлагер базарынан, негізінен аяқ киім сатқан кәсіпкерлер шенеуніктерден, банктерден алған несиелері бойынша жеңілдік жасауларын сұрады. Әріптесіміз Мирас Мұқашев күні бойы наразы халықпен бірге жүрді. Күн көріс көзден айлып қалған сатушылардың жалғыз ғана талабы бар. Базарды билік қалпына келтіріп берсе дейді. Бұл базар мода боп кетті ғой, күйдіретін. Бұл ана аян екі ай бұрын күйдірген. Не олар іштің есте алған жоқ. Қалды сонымен жабылды да бітті. Олар базар кішкентай. Олар біздің құлагерге кірді, олжаға кірді. Кішкене енді места тауып, напақасын тауып атыр. А біздің базар үлкен, қайда барамыз? Мына халықты көріп атырсыз ба? Қайда барамыз біз? Өрт көрінген сауда нүктелері әлі күнге дейін қоршалып тұр. Қазір қорғаушылар мен құзырлы орган қызметкерлері кезекшілік етуде. Ал базардың аумағына аман қалған тауарларын түгендеп алып шығу үшін екі шақ саудагерден жіберіліп жатыр. Күйбең деп жүріп жинағандары күлге айналғандар келешектерін алаңдайды. Олардың жүздерінде үміттен гөрі күдік басым. Саудагерлер басқа орынға көшсек тұрақты тұтынушыларымыздан айырылып қаламыз ба деп қорқады. Сондықтан өзегін өкініш кернегендердің құлагер базарынан кеткілері жоқ. Менің өзімде сіңілім жұмыс істейді, күйеу балам жұмыс істейді. Сонда менің 4 семья аш қалдық. Халыққа біз көмектессін. Біз көшеде қалдық. Мына жерде шығыңдар деп ешкім айтқан жоқ. Айтқан болса барлығы адамдар институт бітірген, университет бітірген, доценттер бәрі отыр. У всех высшее образование, бәріміз кетеді енді. Біз адам ғой, біз адам. Ал қала басшылығы болса жұртты сабырға шақырып әлек. Не паниковать, я понимаю, что имущество... Уақытша жұмыссыз қалған адамдар алаңдамасын, несиелерінің барын, тауардың өртеніп кеткендігін түсініп отырмыз. Несие бойынша жеңілдіктер жасатуға тырысамыз. Зардап шеккендерге төтенше жағдайлар жөніндегі басқармадан банкке көрсету үшін анықтама алуға кеңес беремін. Төтенше жағдайға қарамастан қала билігі бәрібір барахолкада тәртіп орнатпақшы. Жақын арада базар маңынан өтетін солтүстік айналма жолы кеңейтілмек. Мирас Мұқаш, Максим Шолепов, 7 арна, Алматы.